Hello, this video will teach you past simple and regular verbs. Өткен шақ regular деген дұрыс деген сөз, verbs етістіктер, яғни дұрыс етістіктер жайлы болады. Verb vocabulary is regular verbs. Дұрыс етістіктерді үйренетін боламыз, қандай етістіктер дұрыс болып саналынатындығын, және regular past simple endings. Дұрыс етістіктердің өткен шақтағы endings жалғаулары. Солардың қалай дыбысталуын өтетін боламыз. The topic is it changed my life. Ол өзгертті менің өмірімді болады. Change деген етістік түбір, өзгерту, оған D жалғанып, өзгертті болып кетті. Бұл қарап тұрсаңыздар, бізде дұрыс етістік. Дұрыс етістіктер дегеніміз олар ережеге бағынатын етістіктер. Мысалға, change деген ол дұрыс етістік, ережеге бағынып, ол өткен шақта D деген жұрнақта алып тұр. Сондықтан оларды дұрыс етістіктер деп атаймыз. Did you study English last night? Сұрау сөйлем өткен шақта көмекші етістігі did болады. Осы шақта ол do болатын еді, иә? Мысалға, I study, мен оқимын. Егер мен оқымаймын болатын болса, осы шақта I don't study, яғни болымсыз сөйлем жасау үшін біз көмекші етістігін қолданатын едік. Ал сұрау сөйлем жасаған кезде осы көмекші етістік алдына шығып кетеді. Do I study болып. Бұның барлығы осы шақта. Ал өткен шақта бұл көмекші етістік did'қа айналады. I didn't study. Мен оқымадым. Дәл солай, бұл көмекші етістік did алдыға шығып кетеді сөйлем құраған кезде. Did I study? Мен оқыдым ба? Дәл сұрау сөйлем осында келіп тұр. Did you study English last night? Кешке ағылшын оқыдың ба? No, I didn't. Қысқа ғана жауап, жоқ, оқымадым. Grammar, past simple, regular verbs. Following my dream. Follow деген еру. Еріп, my dream, арманыма еріп. Бұл жердегі ing бізде етістіктен зат есім шығаратын жалғау. Осылай кез келген етістікке ing жалғасаңыз, ол еру, яғни не деген сұраққа жауап беретін сөзге айналып кетеді. Менің арманыма еру. Немесе еріп деп те есімше, көзімше егер білетін болсаңыздар, сондай формада да сөз болып аударуға береді. I always wanted to be an Erasmus student. Мен әрқашан қаладым болуды Erasmus студенті. And study computer science abroad. Және оқуды computer science-ты шетелде. Компьютер ғылымы деп аударуға болады, бірақ computer science деген major сондай профессия. It was my dream. Ол болды менің арманым. But it was very expensive. Бірақ ол болды өте қымбат. I talked to my parents. Мен сөйлестім менің ата-аналармен about it. Ол жөнінде. And my father answered. Және менің әкем жауап берді. Why not? Неге жоқ? Неліктен емес? Why? Неліктен not жоқ? Неге болмасқа? Яғни, why not? Go, бар. My parents helped me with the money. Менің ата-анам көмектесті маған бірге, with the money, ақшамен көмектесті. First, I wanted to go to the UK. Бірінші, мен қаладым баруды to the UK, Ұлыбританияға, Біріккен Корольдікке. But it was very difficult. Бірақ ол болды өте қиын. So I decided to go to Uppsala University in Sweden. Сондықтан мен шешім қабылдадым баруға Uppsala университетіне in Sweden. Sweden, Швециядағы. Because the classes were in English. Себебі класстар болды ағылшын тілінде. Let's now read 4.18. Every year, thousands of Erasmus students go to study for a year at a foreign university. Read and listen to Clara Benek from Madrid. Choose A or B. Әр жылы мыңдаған Erasmus студенттері барады оқуға бір жылға басқа шетел университетінде. Оқы және тыңда Клара Бенекті Мадридтен. Таңда A немесе B. Clara wanted to study
Клара қалада оқуды. In another country, басқа елде, or in her country, немесе өзінің елінде. Her father was happy. Оның әкесі was happy. Был рад, қуанышты болды. Happy деген негізі бақытты. Қуанышты деп аударсақ болады, контекст бойынша. Бақытты, қуанышты болды. About the idea. Идея жөнінде, идеяға қуанышты болды. Немесе wasn't happy, қуанышты болмады. In the beginning, she wanted to go to. Басында, beginning басы, in the beginning басында, ол қалада баруды to Sweden, Швецияға, немесе the UK, Біріккен патшалыққа. Now match the sentences with pictures 1 to 6. Енді сәйкестендір сөйлемдерді бірге суреттермен 1-ден 6-ға дейінгі. Okay, I arrived in Stockholm at 3 o'clock. Мен келіп жеттім Стокгольмге, Швецияның астанасы, at 3 o'clock, сағат 3-те. That's picture 2. So we write 2 here. I booked my ticket online, Madrid, Stockholm. Мен бронь жасадым, менің билетімді онлайн, Мадрид, Стокгольм. That's picture 1. I talked in English to the students on the bus. Мен сөйлестім ағылшынша студенттерге автобуста. That's number 5. I didn't like the weather. It was very cold and dark. Мен ұнатпадым ауа райын, ол болды өте суық және қараңғы. That's number 3 here. We started classes the next day. I was nervous but excited. Біз бастадық сабақтарды келесі күні. Мен қобалжулы болдым, бірақ өте қуанышты. That's picture 6. I traveled to Uppsala by bus. Мен Uppsalaға автобуспен баратынмын. That's picture 4. Here. Okay, that's it. Listen and check by playing 4.19. Were you right? Дұрыс болдың ба? Яғни дұрыс таптың ба? Were you right? Read the story again. Оқиғаны тағы да and complete the chart, және толықтыр графикті. What letters do you add to the verb to make the positive past form? Қандай әріптер сен қосасың, add қосу, жалғау, to the verb етістікке, to make жасау үшін, positive болымды өткен форма. How do you make the negative? Қалай сен жасайсың болымсызын. Past simple, regular verbs. Past simple and regular дұрыс етістіктер олар бізде present және past. I book my ticket. Мен билетімді бұрын жасаймын. Өткен шақта бұрын жасадым болса, booked деген сөз болды. Жаңа біз оқыған жерде ed жалғадық. I arrived in Stockholm. I arrived деген сөйлем тұр. Мұнда қарасақ белгіленген сөздерде. I don't like the weather деген жерде I didn't like деп мұнда жазып айтып тұр. I didn't like. Енді біз сұрақтарға жауап бере аламыз. Қандай әріптер қосамыз? Болымсыз болымды өткен шақ форманы жасау үшін ed әріптерін қосамыз. Ed егерде дауыссыз аяқталған болса, мысалға к деген бізде дауыссыз әріп, оған ed жалғаймыз. Ал бірақ arrive дегенде бізде дауысты әріп болғандықтан, тағы да оған eden жалғап қажеті жоқ, сондықтан d-ны ғана жалғадымыз. Ал өткен шақта, болымсыз шақта болса, do'міз біздің did-ға айналып кетеді. Солай did-ті қолданғандықтан, біздің өзіміздің етістігімізге ешқандай жалғанып өзгермейді. Let's go to page 112 to learn more about this grammar topic. Alright. So, listen and repeat the examples and read the rules. I arrived at the airport. I didn't arrive at the airport in negative. You finished the book. You didn't finish the book. He wanted a coffee. He didn't want a coffee. She liked the film.
She didn't like the film. It rained yesterday. It didn't rain yesterday. We studied Spanish at school. We didn't study Spanish at school. You worked late. You didn't work late. They stopped at the cafe. They didn't stop at the cafe. In a question sentence, we put did before subject. Did you watch TV yesterday? The answer, which is short in positive, would be yes, I did. If it's negative, then no, I didn't. Did she walk to work? Yes, she did. No, she didn't. Did they play tennis? Yes, they did. No, they didn't. Okay, as you can see, we use ed to all verbs with all subjects. Барлық түріне біз есімдіктің he, she, it болсын, I болсын, you, we, they болсын, барлығының етістіктерінің формасы бірдей, ed. Ал жалпы did көмекші етістігі де дәл солай, барлығына бірдей. Мұнда қарап тұрмыз. Яғни бұл форма барлық жаққа бірдей. Use the past simple to talk about the past. Қолдан past simple'ды айту үшін about жөнінде the past өткен шақты айту үшін. The past simple is the same for all persons. Өткен шақ, қарапайым өткен шақ ол the same, бірдей. Барлық жақ үшін. Мысалы, I arrived, he arrived, they arrived, etc. Тағы басқа. We use did, not do or does. Does'ды біз present simple, яғни осы шақта қолданамыз. Ал біз мұнда did'ді қолданамыз to make questions, сұрау сөйлем жасау үшін, and negatives, болымсыз сөйлем жасау үшін in the past simple, өткен шақта. Negative, I didn't arrive at the airport here. Arrive has no ending. Етістіктің ешқандай жалғауы жоқ, себебі did'де қолданылып тұр. Did you watch TV? Not did you watched. Spelling rules. Дұрыс жазылу ережесі for regular verbs. Дұрыс етістіктерге. Work finish. Олар кәдімгі бізде етістік дауыссыз дыбысқа әріпке бітіп тұр. Worked, finished. Біз ed жалғаймыз, қарапайым. Ең көп тараған негізгі ереже. Leave, change. Verb ending in e. Етістік e-мен аяқталса, оған тек d-ні жалғаймыз. Lived, changed. Cry, study. Егерде етістік verbs with final consonant, соңғысы дауыссыз әріп, плюс y әрпі болса, y түсіп қалады, және немесе y өзгереді, I деген әріпке, сосын барып қана ed жалғаймыз. Cry, cried. Study, studied. And stop. Мысалға play дегенді алып көрейін. Бұл жерде play ойнау, бірақ оған ed жалғаймыз. Неліктен? Себебі y бізде бұл жерде алдында дауыссыз емес, дауысты әріп келіп тұрғандықтан, ол дауыссыз әріп болып есептелінеді. Мұнда етістіктерге ed жалғаймыз. Сол ереже қолданылады. Бұл ереже үшінші cry деген мысалға алдында дауыссыз әріп болғандығы себепті ғана осылай өзгереді. Соны есте сақтаймыз. Келесі stop, travel. Verbs that end consonant, vowel consonant, double final consonant, plus ed. Етістіктер аяқталатын дауыссыз, дауысты және дауыссызға осындай, мысалға stop деген кезде бізде т дауыссыз, о дауысты, п дауыссыз ғой. Осындай болып аяқталатын болса, онда соңғы final consonant, соңғы дауыссызды double, екі еселе дейді. Сосын барып ed жалғайсын дейді. Stop, stopped. Travel, соңғысы жағы осылай бітіп тұр, сондықтан traveled. Okay, now let's do some exercise to practice this. Here you can do it yourself, and now we're gonna go to the main page. In pairs, ask and answer questions with did. Жұп болып, сұра және жауап бер сұрақтарға did пен about the story in A and B. A және B-дегі оқиғаға қатысты жөнінде. Answer yes she did, no she didn't. Жауап бер yes she did, немесе no she didn't деп. Clara want to be an Erasmus student.
сұрақ жасау үшін біз алдына did'ті қоямыз. Did Clara want to be an Erasmus student? Жауап yes, she did. Did she talk to her mother? Ол сөйлесті ме анасымен? Yes, she did. Did her parents help her with the money? Оның ата-анасы көмектесті ме оған ақшамен? Yes, they did. Did she want to go to Sweden at first? Ол барғысы келді ме Швецияға біріншіден? Ең бірінші рет, яғни at first. No, she didn't. She wanted to go to the UK first. Did she book her flight online? Ол рейсін онлайн booking жасады ма? Yes, she did. Did she arrive in Stockholm in the morning? No, she didn't. She arrived at 3 o'clock. Did she like the weather? Well, ауа райын ұнатты ма? No, she didn't. Did she talk to other students in Spanish? Ол сөйлесті ме басқа студенттермен испанша? Did Clara want to be an Erasmus student? Yes, she did. Мінекей, осылай біз бұл тапсырманы орындап бітіреміз. Pronunciation, произношение, дыбысталу, regular past simple endings. Listen and repeat the sounds and sentences. Dog, we have the sound here. I arrived in Stockholm. I traveled to Uppsala by bus. Бұл жердегі иди бізде д болып дыбысталады. Ол егерде алдындағы дыбыс ұян немесе үнді немесе орысша бізде звонкий согласный деп сондай дыбыстар болатын болса, маналары деген олардан кейінгі дыбыс бізде д болып естіледі. Arrive в, жіңішке сәл жіңішке дауыстылау дауыссыз, сондықтан оған arrived. Travel сондай дыбыс travel деп д болып естіледі. Бізде т дыбысы бар, тай галстук дегенде I booked my ticket online. I talked in English. Яғни бірден осы book деген book кейін жасау, бронировать, одан кейін т деген дыбыс айтасыздар. Booked, booked деп айтпайсыздар. Book, т, booked. Неліктен? Себебі бұл қатаң дауыссыздар. Немесе глухие согласные. Солай, олай қ деген дыбыс жоқ, әрине ағылшын тілінде. Т-ға басқаша дыбысталады. Жалпы осындай болса, т болып дыбысталады дейміз. I talked, I booked. And we have id sound. I always wanted to be an Erasmus student. Мұнда мен әрқашан қаладым, яғни егерде етістігіңіз сіздің т-ға немесе д-ға бітетін болса, мысалға decide деген сөз жазып қояйын, мұнда шешім қабылдадым, decided болады. Онда идеямыз бізде id болып дыбысталады. I always wanted to be an Erasmus student. We started classes the next day. I decided to do Erasmus. 4.22. Listen and repeat the story in 1B. Тыңда және қайтала оқиғаны 1B-дегі. Мұндағы 1B тапсырмасындағы. Okay. Then cover the sentences and look at the pictures, tell Clara story. Кейіннен жап сөйлемдерді және қара суреттерге айт Клараның оқиғасын. 3. Speaking. Work with a partner. Партнермен жұмыс жаса. Make positive or negative sentences. Болымды немесе болымсыз сөйлемдер жаса, құра. Tick. Осылай белгілет. The things your partner did. Сенің партнерің жасаған заттарға тек галочка қой. And cross. X қой. The things he, she didn't do. This morning. Бүгін таңертең. Arrive. Келді. Late. At. Кешікті. At work. Жұмыста. Немесе late at school. Мектепте. Listen to the radio. Тыңдат. Arrive late at work or school. Келді, кеш келді дейді жұмысқа немесе мектепке, сабаққа. Listen to the radio. Радио тыңдау. Жалпы walk to work. Жұмысқа жаяу бару. Немесе walk to school. Немесе мектепке жаяу бару. Walk жаяу жүру. Сұрақ құрастырамыз. Мысалға, Did you arrive late at school this morning? Деп
сұрақты қоямыз. Немесе did you listen to the radio this morning? Яғни уақыт бізде сөйлемнің соңында тұрады екен. Last night, кешке. Phone a friend. Достына телефон шалу. Did you phone a friend last night? Немесе watch TV. Теледидар қарау. Study English. Ағылшын оқу. Last weekend, өткен апта. Play a sport or game. Ойнау, спорт немесе ойын ойнау. Cook lunch or dinner. Обед пісіру or dinner немесе кешкі ас дайындау. Жалпы cook тамақ пісіру. Help in the house. Көмектесу үйдің ішінде. I listened to the radio this morning in the car. Немесе сөйлемді сұрау сөйлем емес, өздерінің сөйлеммен жасауға да болады. I listened to the radio. Мен тыңдадым. Яғни етістікке біз иде жалғаймыз өткен шақта. This morning, бүгін таңертең, in the car. Мекенді бізде тоже ең соңына қоямыз, машинада. I didn't walk to work. Мен жұмысқа жүріп бармадым. Work with a new partner. Жаңа партнермен жұмыс жаса. Ask and answer about his or her old partner. Сұра және жауап бер жөнінде оның his ер балаға қатысты оның, her қыз балаға қатысты оның, old ескі партнері жайлы. Did Anna listen to the radio this morning? Анна тыңдады ма радио бүгін таңертең? Егер олар алдында сөйлесіп осының бәрін білсе, жауап береді. Yes, she did. Yeah. She listened to it in the car. Ол тыңдады оны машинаның ішінде. Did she walk to work? Ол жаяу барды ма жұмысқа? No, she didn't. Жоқ. Okay, next task is reading and speaking. Read and listen to a blog Clara posted after she finished her Erasmus year. Оқы және тыңда блогты Клара пост жасаған. После кейін she finished her Erasmus year. Ол аяқтаған өзінің Erasmus жылын. Ол өзінің Erasmus жылын аяқтағаннан кейін жариялаған Клараның блогын тыңда және оқы. Негізінде ағылшын тілін қазақшаға аударғанда соңынан басына қарай аударған дұрысырақ естіледі. Whether rings 1 to 7 a problem? Бұл заттар 1-ден 7-ге дейін мәселе болды ма? Where? Write yes or no. Жаз yes немесе no деп. The transport a problem? No. The other students, басқа студенттер. Оны оқып барып жасайық. Бірінші оқиық. It changed my life. Ол өзгертті менің өмірімді. I loved Uppsala from the beginning. Мен ұнаттым Uppsalаны басынан бастап. It's a real student city full of young people. Ол шынында студенттер қалашығы толы of young people, жас адамдарға. My room was in a student house. Менің бөлмем болды студенттер үйінде. I liked it very much. Мен жақсы көрдім. Ұнаттым оны өте қатты. It was small. Ол кішкентай болды. But comfortable. Бірақ ыңғайлы. Яғни уютный. Comfortable, қолайлы. On my second, уютный емес, comfortable, қолайлы. Yeah. Уютный это cozy. Шатастырып алдым. On my second day, менің екінші күнімде, I rented a bike. Мен жалға алдым велосипед. Everybody travels by bike here. Барлығы қатынайды, яғни саяхаттайды by bike, велосипедпен мұнда. It's great. Ол керемет. The other students were very nice. Басқа студенттер болды өте жақсы. It was easy to make friends from all over the world. Ол болды оңай жасау достар all over the world, әлемнің барлық жерінен. And the teachers were fantastic. Және мұғалімдер болды керемет, fantastic. They helped me a lot. Олар көмектесті маған көп. The university was beautiful. Университет болды әдемі. Университет әдемі болды. With a very big library where I studied every day. Өте үлкен кітапхана. Мен where I studied, где я studied, оқыдым every day, әр күні. I needed to work on my final year project. Маған керек болды жұмыс жасау
on my final year project. Менің соңғы жылымдағы проектпен. I visited other Swedish cities like Stockholm. Мен бардым, яғни посетить, visit это барып көру, посещать. Нет, посещать это бару, я. Басқа швециялық қалаларды, как Стокгольм сияқты көрдім, барып көрдім. I really liked the food. Мен шынында қатты ұнаттым тағамды. There was a lot of fish, like in Spain, but I missed Spanish omelet. Мұнда болды көптеген балықтар. Балықтар, кстати, көпше түрде де fish болады. Жекеше түрдегі балықта fish болады. Көпше түрдегісі де fish. S жалғамаймыз. Себебі бұл дұрыс емес зат есім. Like in Spain, Испаниядағы секілді, бірақ мен сағындым испандық омлетті. The only thing I didn't like was the weather. The only thing, жалғыз ғана нәрсе мен ұнатпаған болды ауа райы. I arrived in October and it was very, very cold. Мен келдім октябрь қазанда. And it was very, very cold. Және ол өте суық болды. In the winter, it snowed a lot. Қыста ол қар жауды көп. And it was dark at 4 o'clock. Және қараңғы болды 4-те. Sometimes I was a bit lonely. Кейде мен болдым кішкене жалғыз. I missed my family. Мен сағындым отбасымды. Uppsala is expensive. Uppsala қымбат. But I was very lucky. Бірақ мен өте lucky, сәтті, удачный. Мен жолым болды. And money wasn't a problem. Және ақша проблема болмады. Ericsson, the Swedish telecommunications company, offered to sponsor my project. Ericsson, швециялық телекоммуникация компаниясы ұсынды, спонсор жасалды менің проектімді. It was a great opportunity for me. Ол мен үшін керемет мүмкіндік болды. When my Erasmus year finished, менің Erasmus жылым аяқталғанда, I stayed in Sweden for 1 more year. Мен қалдым Швецияда тағы бір жылға. Now I'm back in Spain. Қазір мен оралдым Испаниядамын. But I didn't arrive home alone. Бірақ оралмадым үйге жалғыз. My Swedish husband, Lars Ake, is with me. Менің швециялық күйеуім Lars Ake менімен бірге. Now it's his turn to learn to live in a new country. Енді оның кезегі үйрену, өмір сүруді жаңа елде. Being an Erasmus student changed my life completely in a good way. Erasmus студенті болу менің өмірімді толықтай өзгертті. In a good way. Жақсы түрде. В хорошем смысле деген сияқты. Okay, the transport, no. The other students, no. Проблема болған жоқ. Басқа студенттер, the teachers, мұғалімдер, no. The university, no. The food, no. The weather, yes. Money, no. Money ақша. Okay, read the post again. Постты тағы оқы. Say why the things in A were or weren't problems. Айт неліктен заттар A-дағы болды немесе болмады мәселе. For example, the transport was not a problem because everyone travels there by bike. Деп жауап беріп практика жасаймыз. Look at the highlighted words and phrases. Белгіленген сөздерге және фразаларға қара. With a partner, try to guess a meaning from the context. Партнермен бірге попробуй тырысып көр табуды олардың мағынасын контекстен. Check with your teacher or a dictionary. Мұғалімінмен бірге немесе сөздікпен тексер дейді. Okay, so young, full of young people, student city деп тұр мұнда. It's a student city. Енді түсінікті, егер студент
қаласы болса, онда қандай адамдар болады? Жас адамдар болады. Young демек жас. It was small but comfortable. Ол кішкентай болды, бірақ демек келесі сөзіміз біздің кішкентайға қарама-қарсы және мүмкін сәл айтатын қарама-қарсы сөз жалпы. Кішкентай болды, бірақ жақсы болды деген сияқты, иә. Comfortable деген қолайлы деген сөз. Ыңғайлы. Library. The university was beautiful with a very big where I studied every day. Мен сабақ оқитынмын әр күні. Демек ол қандай жер болуы мүмкін? Кітапхана. Library. I needed to work on my final year project. Project бізде проект. Соңғы жылдық нәрсе мен жұмыс жасауым керек болды. Демек ол проекті менді. I visited other Swedish cities like Stockholm. Басқа Швецияның қалалар Стокгольм сияқты мен не істедім? Араладым, иә. Бардым, көрдім. Ол visit демек. But I miss Spanish. There was a lot of fish like in Spain, but I miss Spanish omelet. I really liked the food. Мен қатты ұнаттым. Шынында тамақты ол жерде көп балықтар болды Испаниядағы секілді, бірақ мен сағындым испаниялық омлетті. Яғни что-то не то болу керек, себебі but деген сөз тұрмында, бірақ деген. In the winter it snowed a lot. Яғни қыста не істейді? Қар жауады. Snow деген қар, ол етістікте болады. Қар жауы болып. Және I'm back in Spain now. Мен қазір оралдым. Back in Spain. Жалпы мағыналарды солай білмей кеткен кезде контекстке қарап, сөйлемге қарап, онан мағынасын анықтауға болады. Ол көмектеседі, сізге тілге деген қызығушылығыңызды оятады. Егер дұрыс тапсаңыз, одан сайын деңгейіңізді арттырады. Сол себепті it is a good practice. Do you know anyone who studied in another country? Сен білесің бе? Қандай да бір адамды who studied оқыған басқа елде. Басқа елде оқыған адам білесің бе? Where were they? Қайда олар болды? Was it a good experience? Ол жақсы тәжірибе болды ма? Okay, that's it for this lesson. Thank you so much for your attention. Bye.